Кеш яхшы болсын, аяулы қараушылар. Сауғаға ер деп аталынған беруімізді баслаймыз. Әдеттегінше мұнда сіз тек ерлары істіп қалмай, өзіңіздің юқларыңызды ерман сауғалама боласыз. Сонман біргесіне көрсетуге халқ айту ақиқат, естеліклік күн шайырлық дүниясында құтлау сөзлер айтайым, насып наумет йорайым деген бөліклер кіргізтілген. Есіңізге салайым, құтлау әм алғыслау сөзлеріңізді 8-905-420-11-37 номерге телефон соғып, SMS еріп, білдірмеге боласыз. Бары құтлаулар тегіне. Сонымен баслаймыз. Черкес қаласынан Денислам Барлаков бірінші кере паспорт алғаны себеплі Айесы Кулизар, Дадау Володя, Тетей Нелли құтлайдылар. Бірінші кластан алып Денислам тек 5 белгілерге оқиды, ақылы терен, ойлы яс, вала, арияқлы өнерлі. Ол шатраш бойынша түрлі регионларда озған турнирлерде барғылы орынларға тиісленген. Сонымен біргесіне Денислам гитара шалады, спортпен карлейді, бейді. Йоғары белгілерге мектепті құтылып, салған мұратларыңа ет Денислам деп сағынулар, йорайдылар сенің юықларың. Бұ ер Денислам саға. Балы елдаслар, ер сауғаға деген беруімізді яны яңылық. Ендіден алып, құтлау сөзін айтайым, насып, наумет йорайым деген рубрикада юқларыңызды түрлі мерекелермен, игіліклермен сіз өзіңіз құтлама болас. Ол қалай десеңіз, көрсетейік. Бүгінлерде біздің ярқалда қызымыз Самира Изатова 8 ясына толады. Самира айлақ таң, ашық юреклі, ақылы бала болып өседі. Бұйыл ол бірінші класты етімісілі бітірген. Біздің Самира спортты айлақ сүйеді. Тэквондо менталлы арифметика көплерін сүйіп, йоқлап, онда да болмықларын көрсетеді. Ел айттырған қыз болып, өз сүйінтіп барысын. Қарлы таудай өр барсын, яшау елда ар ысын. Күле, ойна, қуан сен, бұн сенің байрамын. Саулық насып йорайды, саулай қардаш қауымын. Ар ертенік Самираға күн шуағын мол төксін. Аяқ басқан ерінге шешекейлер төсілсін.
Вообще прикол. Желаем Самира. Басына күн туса, ауызлық пан су ішер. Ер басына күн туса, етігі мен су кешер. Алғасаған қыз кеуге шықпас, кеуге барса да артық олмас. Юртаға арада Қарашай Шеркеш Республикасының халық язушысы Иса Капаев өзінің туған күнін белгілейді. Иса Сүлейменович Новай әдәбиятында аты икон Сыйман, Абрайман айтылған бізім енді ярқын, ең көрнекілі язушылардың бірсі болады. Оның терен манелі, айлақ зегенлі, шевер сөзгін, шевер тілмен язылған көплеген кітаплары бізім қыралымызда да шыққанлар, тыс қыраларда да. Өзі де айтқым келет ағаны 300-500 экземпляр болып туы. Тиражылары мыңлаған экземпляр болып шыққанлар. Соның үшін Иса Сүлейменовичті біздің құрамызда да бек ару танымдылар. Россияның тұсында да бек сыйлайдылар. Тағы да айтқым келеді ағаны, Иса Сүлейменович биыл туған күнін белгілей болса, келік елде оның сыйлы мерекесі болады. Ең сол мерекеде саулай халықпен біз бірге көтеріп Иса Сүлейменовичті икон Сыйман атқарармыз деп тек сенемін. Ноғай дауысы газетасының тоқшыларының атынан Иса Сүлейменовичті біздің сыйлақ сақалымызды туған күнімен ақ жүректен құттықтаймын. Иса Сүлейменович, сізге берден саулықты, ұзақ өмірді, көп-көп жылдардың ішінде, біздің барымыз үшін де белсенді әрекеттенгеніңізді сағынамын. Бақтың болсын Нұрағын, бақтың болсын Ноғай халық, бақтың болсын туған ер. Орағылым еркін юрт, енет ерім серді су, атам анам тапқан ер, дайым менің дүрегім. Құшағым, саға күнде яру ел, ұзғарған бала шағым, қа
Санат берген туған ер, Йылу берген ошағым, Қалқан болған отаным, Ұлпадай туған ерім, Яным сүйгін бесігім. Өмірді беш ағаш ноғайларынан 40 әйел Қырғызстанға, Өзбекистанға юрт тасылап кеткендер. Ноғай Ескендер Сабитұлы Аулис ата қаласында өз амалына мешіт, медресе, Марас хана құраған. Тауарқыларға көре мұнда Алтын Ордадың иеті ханы көмілген. Олар Сартақ, Берг, Тоқтықая, Жәнібек, Қазақ ханы Қасым, Емноғай билері Исмаил, Емурақ. 1930 жылда Қанғыл ауылынан айттырылған жакей халқылар ара спорт мастері СССР-дің ем сау дүниядың көпкері чемпионы болған Анвар Зекашев туған. Еркенюрт ауылынан Сабина Мұхце 5 ясына толады. Сүйекілі иенің айесі Кевақан ата-анасы ем қардаш қауымы құтылайдылыр. Қуыршақтай ау Сабина, қалай күшілі сүйеміз. Игі күнде қызалақ саға насып тілейміз. Туғанларды сүйінтіп, сұлуымыз боларсын. Заман озар, ару қыз, шешекейдей атарсын.
ардашым Ансар Мадагаевтың туған күні. Мен онаға насыпты әмсаулықты сағынамын. Игіт яз бол, Ансар! Достар, шайырлықтың дүниясында деп аталынған бөліктің кезулік көрсетуін 15-ші өмірдің соңында туып, 16-ші өмірде яшаған атақлы Ноғай шайыр Асан Қайғылдың асарларына бағыслаймыз. Асан Қайғылы Сабитұлы Ноғай халыққа Асан Қайғылы, Асан Абыз, Асан Ата деп белгілі болған. Тарихшы атламаларға қарағанда шайыр Шыңғыс ханның заманында яшаған. Майқы бидің 6-шы несілінен туған болып көрінеді. Асан Қайғылы Ноғай үкіметлерінің Ұлы Ноғай, Кішкей Ноғай, Аштархан ханлығы, Түмен, Етісан, Ем, Боджақ ордаларының ерлерін қыдырған. Белгілі қазақ әлімі Чокан Валиханов шайырдың атын қазақ қыралда естітсе де Асан Қайғылы Ноғай философ деп язады. Бұ заманда не кәріп? Яқшыларға айтылмаған асыл шырын сөз кәріп. Замандасы қалмаған қартлар болар тез қарып. Кадырын еңге білмесе, бойы еткен қыз қарып. Ел яғалай қонмаса, бетегелі бел қарып. Қаз үйірі болмаса, айдын шалқар көл қарып. Мұрытын тауып алмаса, яздың болса
бір қарып, ата үрттің әл қалқы өз қолыңды болмаса, қайда яқшы болса да, қайратлы туған ер қарып. Черкес қаласының яшаушысы Диана Джазова 29 майда 17 ясына толды. Игі күнің құтлы болсын, Диана, аспаныңда ярық янсын юлдызын, сенің үшін қызыл гүллер атсынлар, қуанышта өтсін сенің ар күнің, құтлайдылар бары қардаш қауымлары. Сосы күнлерді өзінің туған күнін Джамила белгілейді. Найман руының юқлары әм қардашылары ясқатынды туған күнімен құтлайдылар әм мұндай сыдыралар бағысылайдылар. Сүйекілі Джамила, алдыда сені тек қуанышлы әм ярық күнлер елуқсынлар. Бары ниетлерін яшауға енсінлер. Насып яныңнан кетпесін, қайғы артыңнан етпесін. Қара құстың қанатлары ава толқын сөзеді. Ава шаға шыға қалсам, ер-ерлағым келеді. Менім елім, ноға елім, бейік таудай дүреклі. Сол елімде менім халқым, арслан күмі кюреклі. Ноға елім, түрт құралдың шешеке.
Бал елдаслар, сонуман біз сауғаға ер деп аталынған беруімізді бітіреміз. Сізден сауғаға ер деген бөлікке тілеклер әм сағынулар сақлаймыз. Сіз оларды СМС білдірулермен, яда WhatsApp-пан еверме болас. Тағы бір еске саламыз құтлауларыңызды 8-905-420-11-37 телефон номеріне еверме болас. Мен болсам, сізбен аманласамын, яқшылықпан қалыңыз.